Өзім Мойынқұмның қызымын. Бойымда, қанымда бар шығар. Анам тігінші болған. 5 қызбыз өзіміз. 5 қыздың ішінде тігетін мен осыны. Кимешек тігетін тек қана менмін да. Сол бұл өзім ойымнан шығарғаным енді, мамандар білетін шығар, қай жер дұрыс, қай жер дұрыс емес. Мен маман емеспін. Мен Қырғыз елінде диаспорада отырып, бос уақытымда өстіп кимешектер тігіп, қазақтың өрнегімен, орнаменттерін салып, енді ойымнан қолымнан келгенше жасаймын да. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы бітпейді. Іштегі ғашықтың жарасы.